Өткен айда Қазақстанға 1 миллионнан астам турист келіп кеткен. Сонда қазақ жері саяхатшылар қызығушылық танытатын елдердің индексінде 81-ші орынға көтерілді. Мұндай көрсеткішке жетуімізге Экспо 2017 көрмесі сеп болған. Дегенмен барға қанағат деп отыра бермей, ішкі туризмді одан әрі дамыту қажет. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамадиұлы туризм саласының мамандарымен өткен үлкен жиында осыны қадап айтты. Туризм тұраламай, шетелдік мейманды тарту үшін не қажет? Альбина Әшім біліп қайтты. Қазақстандағы ірі көлдердің бірі Алакөл. Соңғы уақытта бұл жер үлкен сұранысқа ие. Шетелдіктер, әсіресе ресейліктердің қызығушылығы артып келеді. Табиғаты тамаша, суының емдік қасиеті бар. Яғни табыс толғайтып, туризмді дамытуға жақсы мүмкіндік. Биыл Алакөлге ұшатын тікелей рейстер де ашылды. Жағажайындағы қызметтің сапасын арттыруда назарға алынып отыр. Дегенмен көшті кері тартып тұрған кедергілер әлі де бар. Жол өте нашар болып тұр. Жолды бір мәселе сол шешсе, жалпы келіп демалуға болады. Мен ойлаймын, бұл жалпы Алакөлдің потенциалы өте жоғары ашылады деген бір ниет. Жалпы енді үлкен түркиялық немесе басқа курорттармен салыстыруға әлі келмейді. Өйткені ол жердегі жаңағы бағалық пакетте, және осындағы бағалық пакетте әлі отельдер ондай уровында емес. Алакөлге ғана емес, еліміздің барлық курорттық аймақтарына тән бұл олқылықтардан мәдениет және спорт министрі де хабардар. Осыған орай Арыстанбек Мұхамедиұлы елордада өңірлердің өкілдерін жинап үлкен жиын өткізді. Шетелдік меймандарды көбейтіп инвестиция тарту үшін ең алдымен виза алу рәсімін жеңілдету қажет, дейді министр. Бізде барлық жерде электронный виза емес. Әлі консульствоға келеді, очередьқа тұрады, қағазды толтырады. А біз енді оның бәрі туристерді былай келуге ынтасын жоққа шығарып жатыр. Сол үшін біз қазір кеше ғана өкімет үлкен жиналыс болды. Электронный визаны барлық жерге жылдамдатып кіргізу. Ол өте маңызды. Туризмнің дамуына тұсау боп тұрған тағы бір түйткіл жарнаманың жоқтығы. Жиынға келгендер осы орайда Гүржелін жиі мысал етті. Грузиндер инфрақұрылыммен қызмет көрсету сапасын арттырумен қатар ақпараттандыруға да үлкен мән беріп отыр. Түрлі шаралар мен шоулардың арқасында бұл елге келушілердің саны күрт артқан. Бізде де осы тәсілді қолдану ұсынылды. Біз Балқашты айтып жатырмыз. Неге это Балқашты ешкім білмейді деп. Өздеріңіз көріп жатырсыз, Балқаш дүние жүзінде жалғыз, былайша айтқанда сулы өңір, бір жағы ащы, бір жағы тұщы, дүние жүзінде жоқ. Соны біз шығаруымыз керек. Қазір өздеріңіз көріп жатырсыздар, біз Эйр Астанаға айтып жатырмыз. Ішіндегі рекламаға, біздің аты Қазақстан туралы рекламаны неге көрсетпеске? Оларды айтып жатыр, беріңіздер деп. Алтайдан Каспиге дейін Қазақтың кен байтақ даласының әр өңірі сұлулыққа тұнып тұр. Астана Еуразия жүрегі болса, Алматы өркениеттер бесігі, Шығыс Қазақстан Алтай маржаны, Батыс Каспий қақпасы, оңтүстік өңір Ұлы Жібек жолын жаңғыртса, солтүстік табиғат пен көшпенді мәдениеттің тұтастығы болып табылады. Мұны елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің 100 нақты қадам ұлт жоспарында атап өткен болатын. Ал туризм саласындағы мамандарға қойылған ендігі міндет табиғаттың осы сыйын тиімді пайдалана білу. Альбина Әшім, Қуаныш Абуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.